Ұлытау облысы білім басқармасының Жезқазған қаласы білім бөлімінің номер 8 гимназиясының 10 сынып оқушысы Сламғали Сабина. Абай Құнанбаев, «Өлсем орным қара жер, сыз болмай ма? Өлсем орным қара жер, сыз болмай ма? Өткір тіл, бір ұялшақ қыз болмай ма? Махаббат ғадауатпен майдандасқан, қайран менің жүрегім мұз болмай ма? Амалсыз тағдыр бір күн кез болмай ма? Біреуге жай, біреуге тез болмай ма? Асау жүрек аяғын шалыс басқан, елін тауып артқыға сөз қалмай ма? Сонда жауап бере алман мен бейшара. Сіздерге еркін тиер байқап қара. Екі күймек бір жанға әділ етпе, қаны қара бір жанмын, жаны жара. Жүрегімнің түбіне терең бойла. Мен бір жұмбақ адаммын, оны да ойла. Соқтықпалы соқпақсыз жерде өстім, мұнмен жалғыз алыстым, кінә қойма. Жасымда албырт өстім, ойдан жырақ, айлаға, ашуға да жақтым шырақ. Ерте ояндым, ойландым, жете алмадым, етек басты көп көрдім елден бірақ. Ой кіргелі тимеді ері көзіме, сандалмамен күн кешкен түспе ізіме. Өзі ермей, ерік бермей жұрт қор кетті, сен есірке, тыныш ұйықта бақ сөзіме. Ішім толған у мен өрт, сыртым дүрдей. Мен келмеске кетермін түк өндірмей. Өлең шіркін өсекші жұртқа жаяр, сырымды тоқтатайын айта бермей.